Талдықорғанда шақырылушылар күні атты әскери патриоттық шара өтті. Оған аймақтың әр өңірінен келген жастар қатысты. Жиын отан алдындағы азаматтық парыздарын өтеуге шақырылған жігіттер ерекше есте қалды. Қаланың орталық алаңында әскери қару-жарақтың көрмесі ұйымдастырылды. Ардагерлер мен интернационалист жауынгерлер жастарға игі тілектерін айтты. Ал Талдықорған гарнизонының өнерпаздары патриоттық әндер шырқады. Әскерге шақырылғандар енді сарбаз болып сапқа тұрады. Қолдарына қару ұстап, жауапкершілікті сезінеді. Ата-аналары мен достарына деген сағыныштың қандай боларын көреді. Біз әскери патриоттық шараларды тұрақты өткіземіз. Ол жастардың бойындағы отансүйгіштік қасиетті арттырады. Сондықтан болар, Жетісу жерінен әскерге аттанған ұландардың тең жартысы борышын өтегеннен кейін өздері қызмет еткен бөлімдерде келісім шартпен қалуға ниет білдіріп жатады. Бүгінгі жастардың арасында да осындай қадамды қалайтындардың боларына сенім мол.